Қара бура. Авторы Асқар Алтай. Табиғаттың күмістей күпсімен қымтанған күршім өңірі. Сұлай созылған сұлық дала бір бүйірден киіп кеткен жатаған таулармен текетіресіп қалғандай тынши түскен. Терезе әйнегіне тыстан су тисе шытынап шырт-шырт сынатын аязды күн мен түн ақпанда кезек алмасып тұр. Суық ырқына көнген шыңылтыр әлем айқай салсаң күл талқаны шыға күйреп түсердей. Маңай шыныдай мөп-мөлдір. Тау етегінде шашырап орналасқан әжептәуір алқалы ауылда аяздан қорғалып қалған. Мұржаларынан шыққан бозамық қи түтіні тұп-тұнық, сұп-суық ауада қыз бұрымындай өріледі. Ауыл ішінде тіршілік атаулы суық мұрын, мектеп жабылған, бірен-саран желіккен болмаса бала біткен үйінде. Сыртта жұмыс істеп жатқан жан санаулы. Қараң-құраң мал да жоқ, қораға тығылған. Ақпан алабөтен аязды. Мұндай ашық ақпанды жылдар Алтайда аз, көбінесе боранды. Ал биыл кімге қыр көрсетіп, неге көрініп тұрғанын бір Құдайым білсін. Әйтеуір жел құссыз ызғарымен ақ бұл өлкені бас көтере алмастай қылып тастаған еді. Аудан орталығынан ерте шыққан автобус күн көтеріле әудиенің биігінен асып тауды бөктерлеген қырқа жиегіне іліккен. Тас жолдың оң қапталын ала әппақ дала тіршіліксіз созылып жатыр. Қараторғай ауылына жеткенше әлі 1 сағаттық жол бар. Жол үсті сіресіп қатып қалған көк тайғақ. Автобус ақырын келеді. Аязды тұнық ауада масадай ызыңдаған бір қалыпты даусы сол жақтағы қар жамылған биік тау шоқыларына соғылып шыңыл қақса, оң жақтағы ұшан далаға үнсіз жұтылып жатқандай. Кішкене автобус болса да, пеші істеп тұрса да, жолаушылар қанша жылы киініп қымтанып отырғанымен бүрсең қағып бүрісе түскен. Бәрі де жағаларын көтеріп, қалталары мен жеңдеріне қолдарын тығып алған. Аузы мұрындарынан бу шығады. Жүргізуші ғана шолақ тонының өңірін ашып тастап, пазиктің рулінен қолын айырмай келеді. Сол ғана тынымсыз. Әлден уақытта оң жақта отырған жолаушылар қозғалақтап, терезені ыстық демдерімен үрлеп, қырау қатқан әйнектерден көз ашты. Бәріне себепкер ортан белде отырған бойжеткен қыз еді. Ол алыста, ақ қарлы айдын жазықта ағып келе жатқан қомақты қараға көзі түсті. Мынау суық сорған өлкеде бұл не қылған жанкешті екені белгісіз. Сол қара біртіндеп жақындай келе түйе екені анықталған. Сәлден кейін автобуста отырғандардың бәрі де құлақтанып үлгерді. 2-3 жас жігіт мәз-мейрам боп қалысқан. Үлкендер жағы автобусқа қарай ұшып келе жатқан түйеден секем алысқан. Аздан соң автобус кілт тоқтап, жаңағы көңілдер су сепкендей басылды. Арт жақта отырған жас жігіттер ғана өрекпіген қалпы жүргізушінің қасына келіп мінбелеп алға көз тіккен. Тура есік пен төрдей жерде аузы мұрнынан бу-будақтап, үсті ақшулан тартып, қырау қатқан, шудалары сауыс-сауыс мұздана жер сызған алып қара бура жолды кес-кестеп тұр. Анда-санда аузынан ақ көбік жынын шашып, маяша бақырып-бақырып алады. Тұрған орнынан тапжылар емес. Қыларың болса қылып қал дегендей өр көкірек, табақтай табандармен тарпып-тарпып қояды. Ертегілерде айтылатын нағыз жынның өзі дерсің, өзі де таудай. Басында қайыс ноқта. Автобус ішіндегілердің бәрі де алға қарай ұйлығысып, бірінің иығынан бірі мойнын созысты. Кәудір-кәудір етіп әрнені айтысып, шоферге жүр десті. Қыз ғана орнынан тұрмай үнсіз қалған. Ешкім оны елеген де жоқ. Өзді-өзі бураға таң. Өмірде мұндай кереметті көрмеген сияқты. Әлдекімдер бураны таныды да, иесі Ескендірді де атады. Бәрінен де үндемес Ескендір атанған шалдың ауылдағы жалғыз қара бурасы бұл жақта қайдан жүр дегеніне қайран. Қара бураға қарап автобус ақырын жылжыды. Ол бірақ айылын да жиған жоқ. Табандары көк тайғақ тас жолға жабысып қалғандай қозғала қоймады. Қайта өзіне жақындаған темірге көлденеңдеген қалпы ұзын мойнын созды. Бұрқыраған булы тұмсығымен жүргізуші отырған жақтағы маңдай әйнекті ескегендей болып, аузындағы жынын былш еткізіп шашып жіберген.
келген. Өзі мұздап тұрған маңдай әйнек шатыр етіп бірнеше тармаққа сызыла жарылып кетті. Жүргізуші жігіт орнынан оқыс атып тұрып, бер жақта ентелеп тұрғандарға қарай қалай құлай секіргені белгісіз. Жолаушылар да жануардан тап мұндай жат қылықты күтпесе керек. Үдірейісе үнсіз қалды, қимылсыз. Әйнекті ауыстырғаным мұндай жақсы болар ма? Деді алқынған жүргізуші жігіт. Өз әйнегі күлдей боп түсуші еді. Егер олай сынғанда аңыраған тесіктен басты тығып, ауызды бірақ салады екен. Кәпір, түрі қандай қорқынышты. Желігіп жүр ғой, ақпанда азынап құтыратын әдеті, деді біреу жайбарақат. Айдалада қайдан жүр? Қайданың не өзінің қайтын сыңарын іздеп жүрде? Ақпан ғой, деді мосқалдау. Қаю деген не? Деді әлгі жас жігіт. Әке-шешеңнен сұрап ал. Мұны білмесең неменеге қазақпын деп сөйлеп тұрсың? Деп кейіді анау. Әй, мылжыңды қойыңдар, деді арт жақтан біреуі. Мына пәледен құтылуды ойласаңдаршы түге. Ойлайтын түгі жоқ, тура тарту керек, деді жас жігіттердің бірі. Оттапсың, деп жүргізуші жігіт баж ете қалған. Ей, өзіңнің есің дұрыс па? Әлде сен де анау тұрған секілдімісің? Ей, былжырама, не керек өзіңе, деп жаңағы жас жігіт мінез таныта бастап еді. Жолдастары, қой, көрмеймісің қозғалмай тұрғанын, дескен. Орынсыз кіжінбеңдер, өңшең қотанға тышарлар. Ана жынмен әңгімелесіңдер, деді кимешек киген кемпір. Біріңе бірің боқтықтарыңды ала жүгіргенше, бураға бақандарыңды ала жүгірсеңдер етті. Ол қамығып қойды. Іштегілер әрненің басын шалып жатқанда бура орнынан 4-5 қадам қозғалып, құшақ жетпес мойнын құрықтай созып, боздап алды. Жұрт не боларын күткен. Сөйткенше ол тұрған жерінде шаптырып жіберді де арт жағындағы қарды былғады. Қайта боздап алып құмалақ тастады. Іштегі жастар жағы ду күліскен. Үлкендер аузын басысқан. Тек жаңағы кимешекті кемпір ғана. Күлмеңдер, қағынғырлар, деді Зеки. Неменелеріңе жетсесіңдер, қазір мынау шөгеді. Біреу келмесе, мұны қозғар күш жоқ. Ашуына тисең, аударып тастар, ақмақтар. Қойыңыз апа, бензин аз. Енді жарты сағатқа ғана жетеді, деді шофер жігіт жалынғандай. Енді қайттым. Өшіріп тастасақ қатып қаламыз. Атауыңды сенің, бензинді біз бөліп ішетіндей өлшеп береді. Осылай жолда қалсаң өлдім дей бер. Жұртым-ау, бірдеңе айтсаңдаршы. Жан жағына жаутаңдай қарады. Айтқандай-ақ түгіне қырау қатқан қара бура, қара шұбар жартастай бозғыл тартқан кейпімен жол үстіне шөкті. Анда-санда ақ көбіктенген аузын аша азынайдай кеп. Қаперіне ештеме кіріп шығар емес, бірақ ашулы, ноқталы басын біресе жерге соза салып, біресе буырқана көтеріп, бұларға қарап, шайқап, аузы толы жынын шашады. Ауылға барар ұзын жолдың үстінде ол қайсы біреуге үрей туғызып, қайсы біреуге күлкісін келтіріп, жардай болып жатыр. Жаны жаңа жай тапқандай. Шынында да шалқар даланы 3 күн бойы шарлаған қара бура іш құса болатын. Қазір жанының жай тапқандай боп жатқанының да жөні бар. Тақтайдан салынған биік қораның ішіне қағылған қарағай қазықты жұлып алардай шыр көбелек айналған бура күнімен, түнімен бүлінкеліп бір аптадай болған еді. Нәрсізбай, су ішпей, өзін өзі жаратқан. Күні-түні жағы сенбей, азынап боздап бүкіл ауылдың мазасын жалғыз өзі алған. Сол күні қараңғы қора қамақ пен қазыққа арқандаулы басқа бой бермей, өз-өзімен іштей де сырттай да жан таласып, бойындағы бар бүлікшіл сезімдері оянып, шырқау шегіне жеткен шағы еді. Тұла бойы бой бусанып, арам тер сасып, нәпсі құмарлығы артып, ет пен терінің арасында болатын күйдей құйын пері сезімдер сумаң қақты. Басын тұқырта байлап тастағанға бұрынғысынан да дүлейленіп, түнімен ышқынған. Таңға жуық аяз қысқан сәтте денесін билеген, қалтырап тоңуы мен жан дүниесінде қызып ойнаған қаны көтерілген жануар ышқына сілкініп, ноқталы басын сілке жұлқығанда аудың капрон арқаны сағалдырығынан үзіліп кеткенді. Тек секіргенде сырық бойлы, құрық мойынды жануар төбе қанша биік болса да басын соғып алған. Бірақ оны елуге мұршасы келмеген, есікке қарай оқша атылған. Мойнын бір жағына бұра келіп, есіктей кеудемен кеп ағаш қақпаны соққанда, қақпа қақырап түсті де, нар бура ен далаға қарай құйындай ұшып жөнелді.
Үндемес Ескендір үйден шыға ұмтылды. Кеш еді бірақ, таң сүлесі білінейін деген екен. Көйлекшең дамбалшаң атып шыққан ақсақал ай жарығында жерге бір түкірді де қалтырап бара жатқан соң үйге еріксіз енген. Ыстық төсектен құтырған адамдай аязды аулаға жан ұшырып барып келген шал қайтып көзілген жоқ. Қара бура болса бас ауған жаққа қаңғып кеткен. Қайда барар дейсің? Қайтып келер өзі-ақ. Інгені өлгелі қиын болды. Екінші жыл жалғыз. Қара бура содан қаңғу дайын қаңғыды ғой, қаңғыбас деген делқұлы. Қаратоғайдың жазық даласын қуалай желіп ертістің құмды жарына барып жантақ та жеді. Тау бауырындағы қайрақты қыраттарға шығып, мұз қатқан мүйіз табанын қайрап, суық табан болып, қараған басымен күнелтіп, тарыдай қарды қауып, қанжырдай қатып жарады. Көзінен от шашып, аузынан жын қақырып, табанымен қар боратқан. Құлазыған суық өлке, дала, жүйе-жүйесі босап, қан тамыры лып-лып соғып, құмарлығы қозып, інген іздеген ерке бура. Ертістің көк мұзын кесіп, өте алмай, бүйрек пен марқаның елсіз жерін егін-тегін аралап, Бөкенбай арқылы асып, Қаратоғайдың далиған даласын қайта кесіп, өз жаратылысынан жан мен тән азабын басар ұрғашы атаулыны, тым болмаса өзіндей бір есалаңды кездестіріп, бірін-бірі аяусыз шайнасып, құмардан шыға алмай қанына қарайып келе жатқанда, мына бір сорлылар кездесті. Осылардың әуселесін көру керек. Басқа ешқайда бұрылмайды. Барлық пәле екі аяқтылардан. Басқа ноқта, санға шідер, аяққа тұсау салатындар бұлар. Мұның сыңарын жоқ қылып жіберген де осы пәлелердің ісі. Басқаша болуы мүмкін емес. Ол мына екі аяқты екі қолдыларды күтуде. Қанша шыдар екен, шыдасып көрсін. Шыдаудың да шегі бар. Шыңылтыр күнде шындаса шыдасып байқасын. Егеске егес, өзектіге өзінікі қайғы дегендей бура жай қозғалып, ақырып алып орнынан көтеріле берді.